Берлинде болған террорлық шабуыл босқындардың Еуропаға кіруіне кедергі келтірмеуі тиіс. Мұндай мәлімдемені Еурокомиссия төрағасы Жан-Клод Юнкер жасады. Айтуынша, террорлық шабуылдарға соғыс оты шарпыған аймақтардан бас сауғылап шыққан жазықсыз жанның бәрін айыптауға болмайды. Оған қоса Юнкер Еуроодақ елдерінің ішкі қауіпсіздікті өзара күшейтуі керектігін атап айтты. Әсіресе ақпарат алмасу саласында әріптестікті арттыру керек. Еске сала кетейік, 19 желтоқсан күні Берлинде қаскөйлер Рождество қарсаңындағы жәрмеңкеге жиылған жұртты жүк көлігімен басып өтті. Салдарынан 12 адам ажал құшып, 50-ден асамы жараланды. Ал террорлық шабуылға қатысы бар деген күдікті Анис Амри Италияда полициямен атыс кезінде қаза тапты.